Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде шарайна жаңалықтары және студияда мен Айым Данияр қызы. Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов қала кәсіпкерлерімен кеңес өткізіп, онда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік, газ және жанар-жағармай материалдарының бағасын тұрақтандыру мәселелерін көтерді. Жалпы жиналыста атап өтілгендей, тұрғындарды әлеуметтік нанмен қамтамасыз ету жағдайы тұрақты. Ол үшін қалада үздіксіз 30-дан астам нан өндіруші компаниялар жұмыс істейді. Олардың ішінде үздіктерінің бірі Семнан және Тұмар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және тағы басқалары. Айта кетейік, Семнан күн сайын дүкендерге 110 теңгеден 3,5 мың бөлке нан жеткізеді. Әкімдікпен сауда нүктелерімен жасалған меморандумға сәйкес, дүкендер нан үшін 5 теңгеден аспайтын үстемақы қосады. Нәтижесінде аталған өндірушіден алынған нанның құны 115 теңгені құрайды. Сондай-ақ нан бағасы наубайханалары бар ірі супермаркеттерде одан да арзан екенін атап өтеміз. Онда нан 95-100 теңге аралығында сатылады. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағасы бойынша мемлекеттік реттеудің енгізу шешімді нақты аймақтағы әлеуметтік экономикалық жағдайға қарай өңірлер қалыптастыратын болады. Қазір мына халықтың тұтынатын тауарларының жағдайы. Бізде мына белгіленген үкіметпенен үкіметтің белгілеген жаңағы бағасы белгіленген болатын. Бұның ішінде ГСМ бар, оның ішінде жаңағы нанның бағасы бар. Қазір қанша басқанда жағдай. Жанар жағар майға келетін болса, онда мемлекеттік реттеу шеңберінде бағалар тұрақтандырылған. Жанар жағар май құю бекеттері желісінде Гелиос, Авантаж, А92 маркалы бензин литріне 177-180 теңге аралығында сатылады. Газ 60 теңге. Дизель отыны бағасының айтарлықтай төмендеуі байқалады. Егер біраз уақыт бұрын оның бағасы 300 теңгеден асып кетсе, қазір 260 теңге. Еліміздің президентінің әлеуметтік экономикалық ахуалды тұрақтандыру үшін бірқатар тапсырма берген өздеріңіз қазір өздеріңізге мәлім естідіңіздер. Бұл мұнай өнімдерінің бензин, дизель, сұйытылған газ бағасын мемлекеттік реттеу жөнінде 180 күн енгізу жаңағы мораторий енгізілген. Бұл осы уақытта тиісті жаңағы іс-шаралар қабылданды, ол атқарылып жатыр. Сондай-ақ әкім қабылданған шаралардың нәтижесінде тұрмыстық газдың бағасы да төмендегенін атап өтті. 25 литрлік тұрмыстық газ қазір 1700-ден 2500 теңге аралығында сатылуда, ал 50 литрлік газ сыйымдылығының бағасы 5000-нан 3400 теңгеге дейін төмендеді. Бақытжан Баяхметов барлық адал өндірушілерге семей тұрғындарына қолдау көрсеткені үшін алғыс айтып, әкімдіктің тиісті бөлімдеріне шағын және орта бизнестің тиімді жұмыс істеуі үшін барлық жағдайды жасауды тапсырды. Сондай-ақ қала әкімінің тапсырмасы бойынша жақын арада тұрақтандыру қорынан азық-түлік базар бағасынан төмен бағамен сатылатын дүкендер мен сауда нүктелерінің желісі кеңейтілетінін жеткізді. Айым Даниярқызы, Ілияс Сәбитұлы, Сұңқар Толымхан, Шарайна ақпараттық бағдарламасы, ТВК 6. Қазақстандағы күрделі жағдайға қарамастан Семейде көше жарығын жаңғырту бойынша жұмыстар жалғасын тапты. Бұл жолы Қосанов көшесінде, Алтай көшесінен Терешкова көшесіне дейін жарық пайда болды. Кеше Семей қаласының әкімі осы көшенің тұрғындарымен жеке кездесіп, олар қала басшысына ризашылықтарын білдірді. Мен осы бүкіл көше үшін осында тұрған әжелер мен аталар үшін көп рахмет айтқым келеді. Себебі жарық пен жол бәрі жасалды. Қанша жыл бойы ештеңе болған жоқ. Сіздің жұмысыңыз үшін көп рахмет. Семей қаласының әкімі өз кезегінде біз мердігерлік ұйымының жұмысшылары тұрғындарды жарықпен қамтамасыз ету үшін 2 күн бойы белсенді жұмыс істегендерін атап өтті. Ситуация у нас в городе сейчас стабильная. Біздің қалада жағдай тұрақты. Бұған дейін шағын оқиға орын алған болатын. Біздің елде не болып жатқанын және елде қандай жағдай болғанын бәрілеріңізге мәлім. Белгілі бір санаттағы адамдар осындай шараларды ұйымдастыруға тырысты. Оның бәрі уақытылы тоқтатылды. Қысқа уақыт ішінде барлығы қайта қалпына келді. Бүгінде Қосанов көшесінде 700 метр арнайы кабель төселді, 17 тірек орнатылды. Қосанованың мәселеде біз бүгін 2 күннің ішінде бұлай бітірдік, 17 светильник қойдық, 700 метрдей жаңағы сип тарттық, оның 9-ы біздің бұрынғы
өзіміздің ОСК-ның совместный подвесін жаңағы апорлар қойып, қалған жаңадан мына электр бағаналарын қойып, 700 метр жаңағы сим тарт бәрін бүгін кеште бітірді жігіттер. Ертеңгі сол жаңағы сол жағалау қосылады. Айта кетейік, бүгінде Комсомольск кентінде көше жарығын жаңғырту жұмыстары аяқталды. Айым Даниярқызы, Ілияс Сәбетұлы, Шарайна ақпараттық бағдарламасы, ТВК 6. Алтыншы 9-шы қаңтар аралығында Семей блокпостарында заңсыз әрекеттер тіркелген. Олардан атыс қаруы тәркіленіп, құқық қорғау органдарының қызметкерлері 10 күдіктіні ұстады. Қазір полиция қызметкерлері мен әскери қызметкерлер құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету жұмыстарын жалғастыруда. Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметшілері полицейлермен және ұлттық ұлан бөлімшелерімен бірлесіп, Қазақстанда төтенше жағдай режимі енгізілген сәттен бастап тәулік бойы қаладағы блокпостарда қызмет атқаруда. Елімізде болып жатқан жағдай бойынша біз Қазақстан әскері Қазақстанда тұрақтылық пен қауіпсіздікті сақтау барысында барлық қойылған тапсырмаларды орындауға дайынбыз. Блокпостарда патрульдеу және қызмет атқару бұл төтенше жағдай кезінде қоғамдық құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін қажетті шара екенін атап өткен жөн. Жеке құрам тәулік бойы бейбіт азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Айым Даниярқызы, Сұңқар Толымхан, Шығыс өңірлік қолбасшылығының баспасөз қызметінің қолдауымен. Бүгінгі жаңалықтар тізімі осымен тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.